Балалар, барлықтарына сәлем. Осы видеода біз сіздермен елтану сұрақтарын талдауды жалғастырамыз. Мен қосымша тағы бір қызықты елтану сұрақтарын таптым. Сол сұрақтарды осы видеода талдап тастайық. Бастар алдында міндетті түрде болар лайк, комментарий. Күтем сендерден. Так, кеттік. Мына сұрақтар етсіз. Ол бізге маңызы жоқ ешқандай. There are terms in British university. Term деген не? Term дегеніміз ол бір... Так. Ол бір там 90 семестр деген сияқты ол. Ол қазақша 90 немесе универде семестр деп айтады. Универде... Британ универ, қазақтардың универлер сияқты, ол жақтарда 2 семестр болады. Сондықтан бір жауабы дұрыс. 2 семестр. 263. How often do our students take exams? Қаншалықты жиі студенттер емтиханға барады. Жылына 2 рет негізі. Жылына 2 рет барлық жақта осындай сіз жауабы дұрыс. Part-time students study at the university. Part-time дегеніміз, қарында студенттер екі түрлі болады. Full-time және part-time. Part-time дегеніміз олар жартылай оқиды. Заочный дейді. Біздіңше заочный деп айтады, оларды part-time дейді. Олар универде болады. During the session. Сессия кезінде ғана универде болады. You will have no problems with the subject if you... Сенде проблема болмайды. Белгілі бір пәнмен егер сен сабаққа қатыссаң. Yeah, сабаққа қатыссаң проблема болмайды. 267. At the end of each term, teachers... әрбір семестрдің соңында мұғалімдер студенттерді тексереді. Examine. For the success and progress of our society. Біздің әлеуметіміз үшін маңызды не? Бұл оқу, білім жүйесі, білім беру жүйесі, education. Finishing the school is there of an independent life of school leavers. Мектеп бітірушілердің тәуелсіз өмірінің қандай бөлігі мектеп бітіру? Мектептен кетушілердің бірінші олардың қадамы, ол бірінші қадамы тәуелсіз өмірге бұл мектеп бітіру. Сонда бастамасы. Pupils are not realistic. Жалпы айтқанда, мектеп оқушылары шынай емес, жұмыс туралы ойлаған кезде шынай емес. Бұлай ойлайды, арманшыл, қиялшыл. What is the oldest university in England? Бұл әрине Оксфорд. Оксфорд бізде ең ескі универ, жас үлкен. In what universities of Kazakhstan the students are taught in English? Қазақстан қандай университеттерінде студенттерді ағылшын тілінде оқытады? КМПКБТУ-да ағылшын оқытады. Еще ЕСДУ бар ішінде. Is higher education available to those who work? Жоғарғы білім жұмыс істейтіндерге мүмкін ба? Иә, олар да жоғарғы білімді ала алады. Не бұл жауап дұрыс? А жауап дұрыс, yes. After finishing school, it's very difficult to choose one of the hundreds of... Мектеп бітіргеннен кейін, бұл қиын таңдау жүздеген мамандықтардың біреуін таңдау өте қиын. Жұмыс табуда не көмектесу керек? Training courses, арнайы курстар бізде жұмыс табуға көмектесуі керек. Жұмыс таңдауға көмектесуі керек. Мұғалімдер көмектесе алмайды жұмыс таңдауға. Достар көмектесе алмайды. Мектеп көмектесе алмайды. Ағылшын тіл курстары көмектесе алмайды. Арнайы курстар көмектесе алады. Who tries to help to make a decision in choosing profession? Кім көмектеседі шешім қабылдауға мамандық таңдағанда? Әрине, ата-ана мен мұғалімдер көмектеседі. Мамандық таңдауға. What should the school leavers do after finishing school? Мектеп бітіргеннен кейін не істеу керек? Мамандық таңдау керек. Әрине, мектеп бітірдің мамандық таңда. Келесі, Британиядағы ескі универлердің бірі Оксфорд. Before exams start, students are to pass. Емтихан басталарға дейін студенттерде не болады? Қазгуда мысалы рейтинг дейді. Енуда да рейтинг. Control. Ой, credits. Credits-тан өту керек. Вот. Емтихандарға дейін credits-тан өту керек. Sherwood Forest is famous for the legendary Sherwood орманында бізде Робин Гуд болды.
Робин Гуд Шервуд орманының ханзадасы десек те болады. What is the national emblem of England? Раушангүл, Раушангүл. Хэллоуин, 31 октябрь. Британия неше бөліктен тұрады? 2TU. Англия, Шотландия, Уэльс. Және Солтүстік Ирландия. The ravens in the Tower of London are taken care of because London Tower-ындағы қарғалар неге сол оларды баптап күтеді? Себебі ол белгілі бір аңыз болды. Аңыз бар сол қарғалар туралы. Of a legend. Legend деген аңыз. British, британдық парламент неден тұрады? House of Lords and House of Commons. Әрине. Бұны жатқа білу керек болар ағылшын тіл тапсырушыларға. Who is the official head of the state in Great Britain? Ұлыбританияның официальный бастығы кім? Королева немесе король? Which of the following cannot be found in London? Қайсы Лондонда емес? Statue of Liberty. Statue of Liberty Нью-Йоркта. The City. The City бұл Лондонның бизнес орталығы. Бизнес орталығы ажырап дұрыс. The chairman of the House, House of Commons-ның бастығы, олар жаттауында, бұл спикер деп аталады. Бұл бұны оны спикер деп атайды. House of Lords-ның бастығын Lord Chancellor деп атайды. Lord Chancellor деп атайды. Англиядағы ең атақты спорт, регби. Тони Блэр, мұнан дұжыты тапсыратындар білу керек, Labour Party, лейбористы партия. Мадам Тюссо, ол Англияда, музей сондай, музей. Ұлыбританияны Франциядан бөлетін не? Әрине, English Channel. Лондон қандай бөліктерге бөлінген? The City, the West End, East End and Westminster. Я осы, абылады. Fifth Avenue бұл Нью-Йорк. North End, South End жоқ Лондонда. Міне осылай. The northern and the western parts of the country. На country деп, біз қазір Ұлыбританияны айтып отырмыз. Ұлыбританияның солтүстік және батыс бөлігі қандай таулы? Таулы. The northern and the western parts of the country is called... Тура солай, солтүстік. Қарандар, мынау жақта солтүстік және батысы неден тұратыны? Мынау жақта солтүстік және батысы қалай аталады? Қалай аталады? Әрине Highlands. Highlands. Неге Highlands деп аталады? Highland дегеніміз не? Жоғарғы жерлер. Mountain дегеніміз тау. Таулы жерді Highland деп айтады. Ол жақта жер жоғары орналасқан. East Urban. Бұл Ұлыбританияның статистикасы 80%. Англияның ең атақты оқу жерлері. Оксфорд және Кембридж. Европаны Америка құрама штаттарынан бөлетін мұхит. Атлант мұхиты. Атлант мұхиты. Кім Американы ашты? Колумб. Американың ұлттық белгісі. Bald Eagle. Бүркіт. The Statue of Liberty was a gift from... Statue of Liberty кімнің сыйлығы болды? Францияның сыйлығы болды. Президент қай жақта өмір сүреді және жұмыс істейді? Президент Америкада, White House, жеке үйі. Disneyland дегеніміз не? Балалардың ойнайтын паркі. Балалардың ойнайтын паркі. Саябағы. Who is the main figure in the emblem of the USA? Бүркіт, бүркіт. Қашан Америка құрама штаттары тәуелсіздігін алды? 1776 жылы 4-ші шілдеде. 4-ші шілде бұл тәуелсіздік күні, Independence Day. Нью-Йоркта, ой, Нью-Йорк деп жауабын айтып қойдым. Американың өнер және бизнес орталығы. Өнер де бар, бизнес де бар. Бұл Нью-Йорк. Бұл Нью-Йорк. Лос-Анджелес ол тек қана өнер. Осылай айтайық. Who is the official the head? Американың басшысы кім? Ресми түрде. Президент. Вашингтондағы ең биік нүкте Капитолия деп аталады. White House деген не? Residence of President. Президентінің резиденциясы.
орналасатын резиденция дегеніміз орналасатын жері. Capital of the US belong to. Американың астанасы қай жаққа тәуелді, қай жаққа тиесілі? District of Columbia. Washington DC дейді ғой. Сол DC деген District of Columbia. Американың ең биік нүктесі, спот деген нүкте, немесе жер. Ең биік нүктесі McKinley. Астана қандай өзенде? Ишин, Есіл дейді. Павлодар қандай өзенде? Ертіс. Қазақстан қандай мемлекеттермен border? Border деген шекара. Қазақстан қандай мемлекеттермен шекаралас? Ресей, Қытай, я осы болады. А болады. Қаландар кемейді. Пакистан мен біз шекараласпаймыз, Грузия мен шекараласпаймыз, Пакистан мен шекараласпаймыз, мына жақта Украина мен шекараласпаймыз. Тәуелсіздік күні 16-шы. Желтоқсан. Chambers. Қазақстан парламенті неден тұрады? Сенат және мәжіліс. Қазақстан астанасы, астана, Нұрсұлтан емес астана. Қазақстан қашан тәуелсіз болды? 1991 жылы 16 желтоқсан. Кім жазды? The Path of Abai. Абай жолы. Кім жазды? Мұхтар Әуезов. Path деген жол. Қазақстан қай жері densely populated? Densely дегеніміз тығыз. Тығыз қандай жері бізде адамдар тығыз тұрады. Әрине оңтүстік бөлігі, оңтүстік бөлігінде адам көп бізде Қазақстанның. Табол қай жақта? Солтүстік Қазақстан, туған жер, Таболдың жағасында туған баламын мен. Қазақстан конституциясы қабылданды. Август 95. Павлодар қашан салынды? 1720. Қазақстан тарихын болсам босқа оқымаппын. Майнерс дегеніміз шахтерлар. Шахтерлардың арналған мүсім қай қалады? Ой, өздерін ойлан көріндер. Хатя тоқтанар, Теміртау ма, Қарағанды ма? Google-дың көрінші. Мен әні білмейм. Қарағанды екен. Теміртау емес Қарағанды екен. Ой, әні Теміртауда болады. Currency дегеніміз ақшасы. Қандай валюта бізде теңге. Рубль. How many zones is Kazakhstan divided into? Қанша зоналарға бөлінген? 4 зона, 5 зона бар бізде. Бізде 5 зона бар. Орталық, шығыс, батыс, оңтүстік, солтүстік. Біздің территория қандай? 2.7 миллион шаршы километр. Қашан Алматыдан Ақмолаға астана ауыстырылды? 91. Сияқты балалар не точно, но мен ойымша 91. Еріне отырмын Google-дан қарауға. Ақмола қашан астана болып кетті? 97 жылы сияқты. Қазақстан тарихы болар. Painter, суретшілер. Атақты суретшілер Қазақстан. Қастеев және Ғалымбаева. Жасасын. Camel дегеніміз түйе. Түйенің сүті қалай колы дегеніміз аталады. Қалай аталады? Шубат. Қаныш Сәтбаев кім болды? Ғалым. Баянауылдың көлдері, балар білмей өздерін тауалындар, Баянауылдың көлдері, география таңдайтындар білу керек. Байтерек қай жақтан орналасқан астанада. Ұлттық ойындар, қысқу аударыспақ. Қашан валюта бізде істелінді? 93 сияқты. Қазақстан ұлттық бұға біркен ұлттар ұйымына қашан енді? 92 жылы. Ұлттық тамақ Наурыз кезіндегі Наурыз көжейі. Қазақстан бұл президенті республика. Өкінішке орай. Бірінші спейсмен дегеніміз космосқа ұшқан адам. Тоқтар Әубәкіров жасасын. East шығысында border. Шекара. Шығыс шекарасында кім бар? Қытай. Солтүстікте Россия. Біздің парламент неден тұрады? Сенат және мәжіліс. Мәжіліс бұл төменгі. Сенат бұл үстіңгі. Lower деген төменгі, upper деген үстіңгі. Жылқының үстінде ойнайтын ұлттық ойын. Қысқу.
қысқу. Семей полигоны, бұлар реально білмеймін. Семей полигоны қашан жабылды дейді? Есімде жоқ. Табиғи шекара Қазақстан мен Қытай арасындағы Алатау таулары, Алатау. Алатау, міне табиғи шекара. Міне осылар, осылай балалар, бұл бізде елтану сұрақтарының кезекті талдауы болды. Келесі талдау болады. Осы YouTube-тағы видео 100 лайк жинағаннан кейін мен келесі елтануды талдаймын. Ол сұрақтар менде бар. Сендерге көрсете аламын. Мен дайындап қойдым. Міне менде тұр. Мына жақта толып тұр. Толып тұр міне елтану сұрақтары. Сондықтан осы видеоны, осы видеоға 100 лайк жинайық. И келесі елтану видеосын күтейік. Рахмет сендерге. Астында неше түрлі видеолар шығады, соларға да басуды ұмытпаймыз. Рахмет сендерге, сау болыңдар.